Бүгінгі жалпы жастар жалыны іс-шарасын біз жылдың басынан бері жоспарлаған болатынбыз. Мына қаламыздың жоғарғы 15 жоғары оқу орындарынан 10 адамнан, 10 адамнан көп емес, мына Номад Сити Холл елордамыздағы әдемі бір залдардың бірі, осы аралық жастардың бәрін жинап отырмыз. Басты мақсатымыз жастарымыздың арасында шығармашыл жастарды өздерін өзі көрсету және сол жастардың арасынан дарынды және талантты жастарды байқау, соларға көмектесу, соларға жәрдемдесу. Басты мақсатымыз осы да. Жастар жалыны фестивалі 10 номинация бойынша өтіп жатыр. Еуразия ұлттық университеті барлық 10 номинация бойынша өтінім білдірдік қатысуға. Номинациялар әртүрлі, ішінде би, заманауи би, халық билері, музыкалық аспаптарда ойнау, эстрадалық ән, айтыс бар, ішінде мүшәйра бар ақындарымызға арналған. Одан кейін мына медиа саласы, яғни әлеуметтік видеолар түсіреді жастарымыз. Одан кейін мына сурет салу бар. Жалпы осы әр сала бойынша біздің студенттеріміз жақсы дайындалып жатыр. Дайындық жаман емес деп ойлаймын, негізі үйде дайындаламын. Осы уақыт бойы, бір апта бойы дайындалып жатырмын, жақсы, жаман емес болып жатыр.